Былтыр Көпсалалы облыстық ауруханасының жүрек орталығына жергілікті бюджет есебінен ангиографиялық қондырғы сатып алынды. Неврологиялық зерттеуден бастап, перифериялық тамырларды тексеру секілді мүмкіндіктері бар. Бұл техника арқылы пациенттердің өмірін құтқарып қалуға мүмкіндігіміз бар. Бүгінгі таңда қан айналымы жүйесі ауруларынан болатын өлім-жітім жағдайы бойында бірінші орында тұрмыз. Облыс әкімі перинаталдық орталыққа да барды. Өткен жылы гинекологиялық корпустың 4 қабаты күрделі жөндеуден өтті. Өңірде медицина саласы жақсы дамып келеді. Облыстық ауруханаға ангиографиялық аппарат сатылып алынды. 2019 жылы келгенімізде көптеген мәселелерді өз көзімізбен көрдік. Жөндеу жұмыстарын да аяқтадық. Міне қазір сапа мүлдем басқаша. Қамқорлық балаларға арналған оңалту орталығы жоспарға сәйкес жыл сайын облыстың түкпір-түкпірінен 650 бала оңалтудан өтеді. Оңалту курсы 21 күнге созылады. Орталық бірінші қабатта орналасқан, жалпы ауданы 800 шаршы метр. Бүгінгі таңда жөндеу жұмыстары 100%-ке аяқталды. Қызметкерлердің біліктілігін арттыруға ден қойылды. Қазіргі таңда 59 бала ем алып жатыр. Детям нравится здесь? Нравится. Танцует. Телевизор посмотрит. Отношения медицинского персонала. Доброжелательно. Полночка ребенок наш. Любит танцевать. Это мы стремимся. Любит. Орталық АКШ, Австрия, Германия, Италия және Ресейдің 100-ден астам соңғы үлгідегі құрылғыларымен жабдықталған реабилитолог, физиотерапевт, невропатолог, логопед және психолог мамандар қызмет көрсетеді. Онымен қоса орталықты тұз және шунгит бөлмесі жұмыс істеп тұр. Жансұлу Жанқұл, Александра Гауэрт, Рахат Жұмабек, Көкше ақпарат.